Енді балалар иммунитетін арттыруға арналған сұхбатты тыңдайық ардақты ағайын. Ол үшін сөз кезегін Алматыдағы әріптестерімізге береміз. Маржан, қайырлы таң, эфир тізгіні өзіңде. Маржан. Рахмет, әріптестер. Қайырлы таң, қымбатты көрермендер. Студия қонағы балалар дәрігері Ләззат Рахманбергенқызы. Бүгін иммунитетті көтеру тақырыбында әңгімелесетін боламыз. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Әуелі бір мәселені анықтап алсақ. Жалпы баланың иммунитеті қандай жағдайда әлсірейді? Көп жағдайда мына иммундық жүйеге әсер ететін мына біздің ішетін тамағымыз. Бұл табиғи тамақтар, әрине, үйде дайындалған табиғи тамақтарымыз ол балалардың иммунитетін бір қалыпта ұстап тұрады. Әсіресе жазғы айларында, күзде де міне көп туып деген сусындар көп. Сосын жаңағы кисломолочный продукты дейміз, айранның әртүрлі түрлері көп болады. Соның ішінде иммунитетті төмендететін көп деген қоспалар. Осы қоспалар біздің балаларымыздың иммунитетінің көтерілуіне кері әсерін туғызады. Әрине, сыртында басқаша жазылған менен. Сондықтан бұның себеп-салдары көп. Сосын үлкен бір мәселе ол мына біздің экологиямыз. Былай қарап отыратын болсақ, басқа осы Қазақстанымыздың өзінде, басқа облыстарға қарағанда, басқа қалаларға қарағанда Алматыда балалар алдымызға көп келеді. Бір ауырған балалар бір айдың ішінде бірнеше рет ауырып жатады. Себебі мына экологиямызда онша таза емес деп ойлаймын. Баланың иммунитетін белгілі бір тағам түрлерімен көтеруге болады екен. Осы тақырып аясында әріптесіміз әзірлеген бейнесюжетке назар аударайық, одан кейін сұхбатымызды ары қарай жалғастыратын боламыз. Балаңыз жиі ауыра ма? Олай болса, дәрі-дәрмекке жүгіне бермей, иммунитетін көтеруді қолға алыңыз. Сонымен қалам қағазыңызды дайындаңыз. Мәселен, шайға қантты көп қоссаңыз, бұл баланың иммунды жүйесіне оң әсер етпейді екен. Егер аллергиясы болмаса, қанттың орнына аз ғана бал қосыңыз. Бір бас сарымсақты майдалап тураңыз. Немесе үккіштен өткізіп, 100 грамм таза балмен араластырыңыз. Бұл тұндырма салқын жерде бір аптадай тұруы қажет. Сосын балаңызға күніне 3 шай қасықтан беріп тұрыңыз. Үйткені сарымсақтың түрлі микробқа төтеп беретін ерекше қасиеті бар. Аллергендігі төмен болып келетін, мысалы, ит мұрындай тұғы болады. Ит мұрында бұл қайнатпасын, яғни кез келген жемістікке қосымша ит мұрынның бір 10 шақты түйірін салып компот әзірлейтін болса, ең осы құрамда С дәрумен өте жоғары кездесетін ит мұрын осы баланың кез келген жаста, ол қарт болсын, жас болсын, осы иммунитетін нығайтып, мықты болуына өзін көмегін тигізеді. Көп ақша кетпейтін тағы бір қарапайым әдісті жазып алыңыз. Бір литр суға жарты стақан сұлы қосып, түні бойы тұндырып қойыңыз. Ертесіне сол тұндырманы қайнату қажет. Сосын сүзіп алыңыз. Бір рет дайындаған тұмбаңыз 2-3 күнге жарайды. Тамақ ішер алдында бір ас қасықтан беріп тұрса жеткілікті. Айтпақшы, балаңызды шынықтыруды да ұмытпаңыз. Сулы шүберекпен күніне бір рет, я болмаса екі рет салқын немен сүртіп тұру керек денелерін. Және де таңертең тұрған кезде далада жаттығулар жасап тұру керек. Және де жүгіріп тұру керек таңертең. Әлемге белгілі балалар дәрігері Комаровскийдің айтуынша, иммунитетті күшейтудің ең жақсы әдісі баланы күлдіру. Көңілді жүрген бала ауруға шалдықпайды екен. Ләззат ханым, міне сюжетті тамашаладық. Өзіңіз не айтар едіңіз? Осы тағам түрлерімен шыңда да иммунитетті көтеруге бола ма? Бұл тағам түрлерімен көтеруге болады. Өйткені бұл тағам түрлері әртүрлі. Біріншіден сұлы. Бұл жаңа грубый клетчатка дейміз. Бір жағынан адамның асқазанын тазартып, жаңағы ішетін тамақтардың жақсы сіңуіне әсер етеді. Ал жаңғақ, жаңағы өрік мейіздерде бізде калий өте көп. Калий біздің клеткаларымыздың, жасушаларымыздың, әрі тамырларымыздың жақсы жұмыс істеуіне әсер етеді. Жүрекке өте пайдалы. Енді лимон қышқылы, өздеріңіз лимонды білесіздер. С витамині, С дәрумені өте көп. Сондықтан да бұл да иммунитеттің жаңағы қатаюына, нығаюына, жаңағы ауруларға қарсы тұруына жақсы әсер етеді. Хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қоссақ.
Қайырлы таң, саламатсыз ба? Қандай сауалыңыз бар? Алло, саламатсыз ба? Менің бір сұрағым бар еді. Мынау тез шаршау, тершеңдік, әлсіздік, бұл иммунитеттің төмендігінің белгісі ма? Жалпы қандай белгілері бар, соны атап берсеңіз. Өте дұрыс сұрақ. Иә, жаңа айтып отырмыз ғой. Негізі мына иммунитеттің де төмендеу себебі пассивист адамдарда көп болады. Егер сіздің жаңағы өмірге деген көзқарасыңыз мына қоршаған болып жатқан дүниедегі көптеген заттардың бәрін көңіліңізге алып, көңілшек болып, барлық затқа тек қана жаңағы төмен бағамен қарайтын болсаңыз, пессимист болсаңыз, иммунитетіңіз де төмен болады. Сондықтан да айтар едім, қайбір атқан жаңағы таңымызға, жаңағы Алланың берген күніне қуанып, өзінің бір сондай жақсы көңілменен жаңағы оянғандарыңыз дұрыс. Цинк дейміз, йод микроэлементі, фосфор, темір микроэлементтері, сосын жаңағы айтқан кальций микроэлементтері аз болған кездері, тершеңдік, бір әлсіздік, үстіңнен бір дүние басып тұрғандай сондай не береді. Ең бастапқы белгісі бұл көп ауру. Тұмау, жиі ауру. Жиі ауру. Жиі ауырғанда да жылына екі рет, үш рет ауырсаңыз, ол прямо балалардың өзінде де оны жиі ауырған деп айтпаймыз. Егер 5-6 реттен көп ауырсаңыз, бұл бірінші белгісі. Сосын мына біздің жаңа тамағымызда, ауыз қуысында ангина, тонзиллит деп жатамыз. Мына құлақ тұсында бездер болады. Бұл бездің шошуы. Көп бездердің жаңағы томпайып ісуі. Бұлардың бұл да жаңағы иммунитетіміздің төмендегенін көрсетеді, белгісі. Қазіргі таңда жұмыс істеп жүре береміз, бірақ әлсіздік жаңағы айтқанда. Температура, дене қызымы жоқ. Тек шамалы терлейміз, анда-санда бір жөтеліп қоямыз. Сол иммунитеттің көп төмендегендігі, иммунитеттің төмен, өте төмен белгілерін білдіреді. Сондықтан да көптеген ауруларымыз созылмалы түрге айналып, кейін өршіп жатады. Қорытындыласақ, сонда иммунитетті көтерудің үш әдісін айттыңыз. Біріншісі бұл дұрыс табиғи тамақтану, екіншісі денені шынықтыруды ұмытпау, және үшіншісі көңілді жүру. Көтеріңкі көңіл күймен жүру. Жақсы, келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермендер, студияда қонақта болған балалар дәрігері Ләззат Рахманбергенқызы. Ал мен сөз кезегін әріптестеріме беремін. Таңшолпанмен бірге болыңыздар.